Ендеше 2 жасқа баршамыз ақ ниетімізді бұрып тұрып, шапалағымызды аямай ұрып тұрып, құрмет қонақтар, мүмкіншілік болса, тағы бір мәрте баршамыз орнымыздан тұрып, қошемет құрметпен бүгінгі кешіміздің негізгі себепкері күйеу баламыз Бақытжан, ұясынан шыққалы отырған асыл қызымыз Әселді ортаға шақыруға рұқсат етіңіздер. Той құтты болсын, жастар бақытты болсын дейміз. Мінекей ағайын, біздің ару қызымыздың ақ жүрегін алақанына салып, қанына біткен қайсарлықпен, алатаудай арманын аласартпай, тағдыр толқынына талыстай кеудесін төсеп, төбе емес, толағай тауға төстеп келе жатқан Бақытжан атты кеу жігітіміз алдымызда тұр. Ал кеу бала, жігіттің үш жұрты болса, үш бірдей тіреуі болар. Өз жұртыңмен нағашы жұртыңның үмітін арқалап, қайын жұртыңадай келіп қалдың. Қадамыңа гүл бітсін, пайғамбарымызда кеу баласын сыйлаған. Біз де сол мұсылманшылығымыздан аттамай, өзіңді төрімізге шақырамыз. Жігіт бола ма? Есіктен кіріп, төрге озбай дейді атам қазақ. Ал төрлеті ғой ендеше. Ал ағайын, кеу балаға деген қошеметті көрсетейік. Ал енді Әселімізді қарсы алатын кез келді, қадірлі қонақтар. Көңілі көл, рухы өр, даласы дархан, мінезі шалқар. Жаны ақын, дәстүрі алтын, қазақ деп аталатын текті халықтың теңіз топырағында осыдан ширек ғасыр бұрын білдей бір әулетті қуантып, Әсел есімді қыз келді дүниеге. Қошеметтеріңіз ағайын. Анасының ақ сүтін еміп, Құбаталдан иілген бесігінде анасының әлдейімен тербеліп, айналасын алапат қуанышқа бөліп, өсе берді. Жүйткіп жылдар жылжығанда, бір кездегі нәресте қыз, жанары жаудыраған, тұлымы желбіреген, тау гүліндей тербелген қырмызы қызғалдақ қайналды. Тулаған теңіздің толқындарындай жылдар жылжып жағалауға жығыла берді. Еркін халықтың ерке қызы, бұрымы өрілген, қастары керілген, қазақтың қызына тән қасиетпен хас сұлудың өзі болып бой жеткен болатын. Дәл осы шақта бой жеткен сұлу өмір деп аталатын буырқанған бұла теңіздің бастапқы баспалдақтарының біріне аяқ басты. Друзья, давайте поддержим қайда, қошеметтеріңіз қайда. Өмірді
тыңдап тұр, сұлу қыз менің тілімді. Әдеп жолын үйренбек жас кісіге білімді. Ақылсызға айтқан сөз далаға кеткен шығынды. Жырға қосып айтамын бар өсиет сырымды. Бұрынғы күнің балалық, бой жеткен күнің бүгінді. Өзім айтқан сөз емес, осылай деген бұрынғы. Еріңнен асыл адам жоқ, қарасаң ата тегіне. Күйеуің үйге келгенде қағып көрпе салып бер, отыратын жеріне. Ерте тұрып түндік аш, ерініп жатпай төсекте. Мезгілсіз келген ұйқыны өзіңе жақын дос етпе. Қатты қылып сөйлеме, ақырын сөйле мүдіріп. Майдалығы сөзіңнің кеткендей болсын үгіліп. Жасы үлкенді сыйлап жүр, құрмет қылып жасқанып. Бұрынғыдай ойламай, сабыр етіп шыдам қыл. Аштық пенен тоғыңа, ынта менен қызмет қыл. Құдай қосқан жарыңа. Екі жасқа ұсынамыз ағарған, ағарғанмен жолың ақтай тазарған. Ісің де ақ, жолың да ақ болсын деп, ақ ішкізу, ақ тілек болып саналған. Өмірлері бақытты сәнді болсын, өңірлері осындай әнді болсын. Достық бенен жастық шақ жалын атып, ақ махаббат баянды, мәнді болсын. Өмірлері балдай тәтті болсын деп, бал ұсынамыз. Ал күйеу бала, мына ақ жібек орамалға қолыңды тосып, қалыңдығыңның шашын сипа. Бірі-біріңнің алдарыңда арларың осы ақ орамалдай таза болғай. Енді міне, құсыңды мәңгілік қолыңа қондыру үшін осы ақ жібек орамалмен қолдарыңды ұстатайын. Махаббаттарың дәл осы ақ жібектей пәк болғай. Лүпіл қағып, түрәне жүректері, шығармай толқынысын жүректегі. Мәңгілі қол ұстасып өтіңіздер, ақталсын сол атана үміттері. Шуласып өтіңдерші тай құлынша, берілмей келіп кетер қайғы мұңға. Қатарласып жүзіңдер мәңгі бақи, қосақ қудай өмірдің айдынында. Бүгін той думан, бақыт оттың жандырған, сыйым осы менің шашу ән жырдан. Тойла ағайын, таңды қосып таңдарға, мұндай той болғанда қуанбайтын жандар. Жастар, поддержкайды! Жастарды махаббат төріне шығарып салайық. Қыздырайын